Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпарат арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Динара Кунафина. Елде әлеуметтік маңызы бар тауарлар қымбаттады. Жұмыртқа бағасы 2,7%-ке өскен. Өнім құнының күрт жоғарылауы әсіресе Маңғыстау, Шығыс Қазақстан және Ақтөбе облыстарында байқалды. Осыған байланысты премьер-министр Асқар Мамин азық-түлік пен жанар-жағармай бағасы бойынша кеңес өткізді. Айналым схемасы шеңберінде өңірлерде 167,700 тонна әлеуметтік маңызы бар тауар сатып алынды. Нан қоры 41,000 тонна, ал картоп, ұн және қант 71,600 тоннаға жетті. Ішкі нарықты дизель отынымен қамтамасыз ету үшін көлікпен мұнай өнімдерін тасымалдауға тыйым салынды. Ал биыл сәуір айынан бастап дизель отынының экспорты тоқталғаны белгілі. Атыраудағы мұнай өңдеу зауытында жоспарлы жөндеу жұмыстары келесі жылға ауыстырылды. Қыркүйектен бастап 5 қазанға дейін Ресей Федерациясынан шамамен 56,000 тонна дизель отыны импортталды. Үкімет басшысы өңірлердің әкімдеріне тұрақтандыру қорларын азық-түлікпен толтыру және айналым схемасына қаражат бөлу жөндегі жұмысты жандандыруды тапсырды. Алматыда дизель бағасы қымбаттап барады. Кейбір жанармай құю бекеттері шектеп беретін болған. Құны былай тұрсын, сапасына сын айтушылар да көп. Алғашқы қар жауып, азап, күн суытып еді, дизель сыр бере бастады. Сапасы жанармайдың машақатын көріп жүрген көлік иелері жұмыс істеуден қалдық деп отыр. Тақырыпты тілші тарқатсын. Апта басында Алматыда күн суытты, бірақ дәл осындай ауа райында маусымаралық дизельдің қатуын бірінші рет көріп отырмыз дейді көп жылдық тәжірибесі бар көлік жүргізушілері. Жанармайдың қоймалжыңға айналып кеткендігін жүргізушілер әлеуметтік желілерге жарыса жариялап, ашу ызаларын білдіріп жатты. Бұған қоса қазір қаладан дизель отынын табу қиын, ал бағасы шарықтап тұр. Бұндай солар демен біз -10-15 жүре беретінбіз бұрын. Қазір мынау дала деген плюс болып тұр, солярға мұз болып қатып жатыр ғой, айтатын жоқ. Лучше ондай сатпай ақ үйде жатқан жақсы негізі бәрі ше. Заправканы тоқтатып, сатпай ақ қойған. Просто айналып келгенде шопырлар қиналып жатыр ғой. Енді бір екі жерде ғана сатып жатыр ғой. Бұя кеше барсақ 70 литр, 30 литр дейді ол, намайшаға не ол? Бірақ күнде жағып тастайтын солярға ғой деген. Заправка деген ештеңке демейді. Онда мына солярканың сапасы өте нашар болғаннан парафин деген өте көп. Су қатқан жоқ, солярка қатып жатты ғой, жолда қаншама тұрдық. Мысалы, мен өзім бір күн қиналып жүріп, әрең оталдырдым машинамды. Бір ғана Рысқұлов даңғылының бойында 30-ға жуық жанар жағармай құю бекеті бар, алайда дизель тапшы. Ол не талонмен, немесе арнайы картамен өте аз мөлшерде ғана беріледі. Іздеп жүріп тапсаңыз да, литрі 285 теңгеден төменіне сирек жолығасыз. Оған да ұзын сонар кезек бар. В данный момент это очень большая проблема. Жанармай қымбаттаса тауарды тасымалдау бағасы да өседі. Себебі жүк көліктерінің жол шығынына жұмсалатын ақшаның 30-50%-ы соляркаға кетеді. Ол нарықтағы өзге де өнім мен қызмет көрсету түрлерінің құнына әсер етпей қоймайды. Бұған қоса сапасыз дизель автокөлік қозғалтқышының мерзімінен бұрын бұзылуына келеді. Оны жөндеу үшін көлік иесі тағы шығындалады. Дизель отының сапасына байланысты қазақстандықтардың шағымынан кейін еліміздің мұнай өңдеу зауыттары лабораториялық зерттеу жүргізген. Сынамалар нәтижесі жанармайдың барлық нормаға сай келетінін көрсетті дейді Қазмұнайгаз компаниясының баспасөз қызметі. Бірақ бұл сынақ тілшілер назарынан тыс өтті. Зерттеуге журналистер шақырылмаған. Рауан Мыңбаев, Алмас Сәдуақас, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы. Елордада қара тізімге енген 51 құрылыс компаниясы бар. Яғни олар тұрғын үй құрылысына үлесті қатысу туралы заңда көрсетілген тиісті рұқсатсыз үлескерлердің қаржысын тарта алмай. Қалалық әкімдік өзінің ресми сайтында осындай құрылыс ұйымдарының тізімін жариялады. Ақшаны қабылдағандар әкімшілік және қылмыстық кодекс бойынша жауапқа тартылады. Осы ретте әкімдік өкілдері тұрғындарды сақ болуға шақырып отыр. Қара тізімге халыққа кеңінен танылған компаниялар да бар. Кешелі бері ел аумағында 30 адам коронавирустан, тағы 13 науқас пневмониядан қайтыс болды. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпаратқа сай, қазір 703 пациенттің жағдайы ауыр, 135-і өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 1940 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Оның ішінде Алматыдағы 369 тұрғынның ПТР-тесті оң нәтиже көрсеткен. Нұр-Сұлтанда 294, Алматы облысында 188 адам вирус жұқтырған.
Жалпы пандемия басталғалы елде коронавирус жұқтырғандардың саны 902 мыңнан асты. Енді шетел жаңақтармен жалғастырайық. Ауғанстанның Құндыз провинциясындағы шейттер мешітінде болған жарылыстан қаза тапқандардың саны 100-ден асты. Лаңкестік әрекет халық жұма намазына жиналған кезде ұйымдастырылған. Жарылысқа қатысты жауапкершілікті Ирак пен Левант лаңкестік тобы өз мойнына алып отыр. Бұл туралы осы ұйымның телеграм каналында хабарланды. Естеріңізге салайық, осыдан бірнеше күн бұрын Кабулдағы мешітте де жарылыс болған еді. Ол кезде 5 адам қаза тапты. Ақыштың Джорджия штатында шағын ұшақ апатқа ұшырап, бортта болған барлық 4 адам қаза тапты. Оқиға Декалп округіндегі әуежай маңында болған. Апаттан кейін әуежай жұмысын уақытша тоқтатты. Куәгерлердің айтуынша, ұшақ қонар кезде бір аударылып, кейін жанып кеткен. Қазір қайғылы оқиғаға нақты не себеп болғанын анықтау мақсатында тергеу амалдары басталып кетті. Грузияның Батуми қаласында көп қабатты үйдегі апатқа қатысы бар 3 адам қамауға алынды. Күдіктінің біреуі жөндеу жұмыстары жүріп жатқан пәтердің иесі, қалған екеуі алданған жұмысшы. Естеріңізге салайық, опырылған үйден қаза тапқандар саны 5-ке жетті. Құтқарушылар үйінділер арасында тағы бірнеше бала болуы мүмкін дейді. Апат орнында іздестіру жұмыстары түнімен жүрді. Шараға ондаған техника мен жүздеген маман жұмылдырылған. Естеріңізге салайық, көп қабатты үйдің бір бөлігі опырылып түскен еді. Құтқарушылар 4 адамды аман алып қалды. Оның арасында бір бала бар. Елдің ішкі істер министрлігі апатқа бірінші қабаттағы жөндеу жұмыстары себеп болуы мүмкін деп отыр. Ел жаңалықтарына оралайық. Елімізде 1000-нан астам адам онлайн марафонға қатысып жатыр. Олар 2 айдың ішінде 100 шақырым жүгіру дейіз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазірдің өзінде челлендждің рекордсмендері бар. Солардың бірі көкшетаулық Максим Агеев. Сауда-саттық саласында жұмыс істейтін жігіт бір аптада 200 шақырымға жуық жолды жүгіріп өткен. Максим осыдан 3 жыл бұрын артық салмақтан арылу мақсатында спортпен шұғылдана бастаған. Айтуынша, сол кезде салмағы 100 келі болыпты. Басында жаттығу залында шыныққан ол, кейіннен жүгіруді әдетке айналдырады. Ал уақыт өте келе спорт өмірімнің айнымас бөлшегін айналды, дейді салауатты өмір салтын ұстанатын жігіт. Қазір ол күніне 21 шақырым жүгіреді. Воскресенье по 42. Ал демалыс күндері 42 шақырымнан жүгіремін. Жақында өмірімде алғаш рет 75 шақырым жолды еңсердім. Көкшетаудан Бурабайға дейін жүгіріп бардым. Ендігі мақсат 100 шақырымды бір күнде бағындыру. Ал жүгірудің пайдасы өте көп, дейді кейіпкеріміз. Ең бастысы, Максимнің мақсаты орындалып, денсаулығы қалыпқа келген. В данное время мой вес 75. Дәл қазір менің салмағым 75 келі. Қан қысымым да дұрысталды. Өзімді өте жеңіл сезінемін. Суық тию, жөтел дегенді мүлдем ұмыттым. Сондықтан денсаулықты ойласаңыздар, жүгірумен айналысыңыздар. Ал жасы 80-ге таяған Қайырбай Ақсақалдың салауатты өмір салтын серік еткеніне биыл 35 жыл. Осы уақыт аралығында қария Ресей мен Қазақстанда ұйымдастырылған 42 шақырымдық марафондарға қатысқан. Күнделікті неше шақырым жүгіресіз? Күнделікті 12 шақырым. Қаннан ялысы жақсы болады. Сосын өзіңді бодрый чувствуешь. Мысалы, қазіргі 70-80-ге шалдар қарындарын қамп етіп жүреді. Жалпы соңғы жылдары елімізде жүгірумен айналысатындар көбейіп келеді. Олардың қай-қайсысы да денсаулығының жақсарғанын айтады. Ал спортшылардың өзгелерге берер кеңесі, спортта бәрінен бұрын адамның ерік жігері мықты болу керек. Сонда ғана биік шыңдарды бағындыруға болады. Дамир Берікұлы, Генешин Каренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Елордада жасыл белдеу аумағында ат спорты кешенінің құрылысы аяқталды. Енді тұрғындар шаһар маңындағы жасыл аумақты атпен аралай алады. Келушілерге табиғат аясында серуендеумен қатар жылқыға мінуді үйрету қызметі де ұсынылады. Ат спорт кешені елорда маңындағы жасыл белдеу аумағында орналасқан. Келушілердің қауіпсіз демалысы үшін барлық жағдай жасалған. Нысан аумағында 5 демалыс аймағы, автотұрақ, модульдік әжетхана бар. Сондай-ақ бейне бақылау камералары да орнатылған. Басылып отырған атпен серуендейтін орталық ең бірінші Қазақстан бойынша. Қазақстан бойынша бұндай жоқ. Бұның аумағы 14 шақырым. Сосын тағы да біз бұл жерге жаңағы 5 қазақ үй тіктік, бұл жерде ұлттық тағамдар, ұлттық нелер пісіріліп дайындайтын болады. Жалпы туристерге, шетелден келген азаматтарға қазақтың салт дәстүрін көрсететін, қандай тағамдарды қолданатын, сондай заттарды көрсететін боламыз.
Жасыл белдеуде атпен серуендегісі келгендер белгілі бір уақыт аралығында жылқыны жалға алады. Оларға арнайы қорғаныш киімдері беріліп, қауіпсіздік ережелері түсіндіріледі. Бұл жерде 20 шақты жылқы бар. Оның әр түрлі адамның талғамына сай, атқа міну білетін адамдарға арналған жаңағыдай. Жаңадан үйреніп келе жатқан адамдарға арналған. Жылы 12 ай күтімі бір, тек қыс айларында аттардың жілік майын толтыру мақсатында тамақтарына құнарлы болсын деп бидай, арпа қосамыз. Жалпы мінілетін ат болғандықтан 24 жыл 12 ай сұлы жейді бұлар. Атпен серуендеуге арналған орталық жыл бойы үзілісіз жұмыс істейді. Мұнда жаз айларында арбаға, қыста шанаға жегуге арналған аттар да бар. Оларды күтіп баптау, келушілерге қызмет көрсету бағытында 15 жаңа жұмыс орны ашылған. Әнел Еділқызы, Аян Сәрсенбаев, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше, басты ақпараттық арнамен бірге болыңыздар.